6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Жылдыздай ағамыз, қиырға барамыз. Қаланы іздейміз, қаланы табамыз. Ұшқырлар сапарда қосылған қатарға. Тамаша, тамаша, жар сайын қастанды. Алақай, балалар саяхат басталды. Тамаша, тамаша, жар сайын қастанды. Саяхат басталды. Өскеменге қош келдің, хэппи! Енді мені таңғалдыру қиын болар. Көреміз әлі. Тұлпар, біз қайда келдік? Көлік жасайтын зауытқа. А? Өскеменде елімізде көлік жасап шығаратын ең ірі Азия авто зауыты орналасқан. Тұлпар, қарашы, мұна көліктер шапшаңа екен. Керемет! Сосын мұнда көлікке қажетті авто бөлшектер де жасайды. Жақсы екен. Маған анау тұрған қара көліктің түсі ұнап қалды. Мен де түсімді қараға боясам. Жараса ма? Жоқ, хэппи. Өзіңе осы түс жарасады ғой. Достар, Өскемен қаласының негізі 1720 жылы Ертіс пен Үлбі өзендерінің құйылысында қаланған. Шамамен бір ғасырдан кейін қала статусын алған. Тағы бір ғасырдан кейін облыс орталығын айналды. Өскеменде 20-шы ғасырдың орта кезеңінен бастап мыс, мырыш, титан өндіретін көп деген зауыттар іске қосылған. Қазір Өскемен Қазақстандағы ең ірі өндірістік қала. Хэппи, біз Қабанбай батыр ескерткішіне келдік. Ол осыдан шамамен 300 жыл бұрын өмір сүрген ең мықты батыр. Білесің бе, Қабанбай өмірінде 100-ден аса жекпе-жекке шығып, бәрін жеңген. Уау! 100 рет! Супермен десейші! Бірақ Қабанбай деген аты қызық екен. Қазір саған бәрін Айша мен Дидар айтып береді. Сәлем, Айша, Дидар! Тыңдап тұрмыз, достар! Бізге Қабанбай батырдың аты туралы айтып беріңдерші. Батыр бала кезінде жылқыларға шапқан қабандарды жайратқан. Содан бері Қабанбай атанып кетті. Ал азан шақырып қойған аты Ерасыл болған. Жастайынан ер жүрек батыл болып өсті. Тіпті бала екен жасырып, сауыт киіп жорыққа аттанған. Күшті! Иә, ескерткішті жақсы келтірген, а? Қане, хэппи, батырмен сүйрет кетсейік. Хэппи, бұл жер қорық музей. Біз этноауыл кешеніндеміз. Этноауылдан түрлі ұлт пен ұлыстардың тұрғын үйлері мен қазақтардың әр кезеңдегі баспанасын көреміз. О, қандай керемет! Үйлердің алдында анықтама тақташалары да бар. Оо, онда қасына барып көрейікші. Әрине, жүр! Сосын мұнда түрлі шеберханалар бар. Соған да барайық. Иә!